Сүйек кемігі донор болу, өзгеге өмір селау. Қан қатерлі ауруларын емдеудің негізгі жолы сүйек кемігін трансплантациялау. Облысты қан орталығында бүгін сүйек кемігінің донор болуға шақыратын 100 қадам акциясы басталды. Шараға қатысып қайтқан Нұрай Базархан тарқатады. Сүйек кемігі адам организміндегі қан өндіру жүйесінің қан жасушаларын үнемі жаңартып отыратын маңызды ағза. Ол балалар мен ересектерге көптеген қанның онкологиялық ауруларын емдеуде көмектеседі. Көксу ауданының тұрғыны Жұлдыз Жұматаева үш баланың анасы. 2014 жылдан бері сүйек кемігі донорларының бүкіл әлемдік тізімінде. 2023 жылы оның сүйек кемігінің дің жасушаларын трансплантациялауды қажет ететін Ресей азаматына 98% сәйкес келген. 98% сәйкес болғандықтан маған бұл кісілер Астанадан звондады, что донор болуға қалай қарайсыз, жаңағы адамның өмірін құтқарып қалсаңыз жақсы болатын еді деп. Содан мен кішкене ойланып, жанымен ақылдасып келісім бердім. Кер әсер болған жоқ, кішкене бір 3-4 күнде слабость болды. Слабость болды, болды. Сонымен президенттен өзім жұмысыма шығып кеттім. Бәрі жақсы қазір, міне бір жыл өтті. Мамандардың айтуынша сүйек кемігіне донор болу қауіпті емес. Іс жүзінде тұрақты қан тапсырумен бірдей. Жанама әсері жоқ. Ал донорлық материалдың көлемі 7-10 күн ішінде қалпына келеді екен. Донор болып тіркеуге кіру үшін белгілі бір талаптар бар. Ең алдымен адам ересек және 45 жасқа дейін болуы керек. Донор ең алдымен сау болуы маңызды. Сондықтан науқас үшін ешқандай қауіп жоқ. Облыстық қан орталығымызда жыл сайын 2014 жылдан бастап, әрбір 3-ші сенбі сайын дүниежүзілік сүйек кемігі донор күні аталып өтіп жатыр. Экономика тергеп тексеру мекемесінің қатысуымен және аграрный колледжінің қатысуымен 100 қадам акциясын атап өттік. Қазақстанда жыл сайын 300-ге жуық адам сүйек кемігін трансплантациялауды қажет етеді. Елімізде 8000-нан аса адам онкогематологиялық аурулармен ауырады. Олар сүйек кемігі донорына мұқтаж. Нұрай Базархан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.